Ақтөбедегі 66-55 әскери бөлімі құрамының даярлығын пысықтап, оқу-жаттығу жиындарын жиі өткізеді. Отан қорғаушылар бөлімге арнайы келген облыс әкіміне әскери машықтарын көрсетіп, техникаларын таныстырды. 16 жылдан бері біздің әскери бөлімде көптеген мемлекет тарапынан қолдау көрсетілді. Жаңадан әскери техникалар, қару-жақтар келді. Арнайы бөлімдер және басқа да роталарда жауынгерлік әрекет жасайтын арнайы құралдар, соның сапасы артырылды. Жеке құраммен күнделікті уақытта осы жауынгерлік әзірлікке дайын болу үшін күнделікті сабақтар және сонымен қатар олармен жаттығулар өткізіп жатыр. Кез келген тапсырма алуға біздің әскери бөлім негізінен дайын барлық жағдайда. Бұдан кейін оңдасын Оразалин ерлікпен қаза тапқан жауынгерлерді еске алып, ескерткіш тақтаға гүл шоғын қойды. Олар 66-55 әскери бөліміне жасалған қарулы шабуыл кезінде көз жұмған майор Даниэль Майлыбаев, кіші сержант Берікжан Қалиев пен қатардағы жауынгер Досбол Сапар. Кейін оңдасын Оразалин әскерилердің асханасымен жатын орындарында көрді. Өңір басшысы ел қорғаны болатын жауынгерлердің жұмысына сәттілік тіледі. Жанар Датқызы, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.